Ассаламу алейкум, жаслар ТВ телеканалында Қарақалпақстан онлайн информациялық бағдарламасы. Студияда сізбенен Бимария Мюнисова. Дәстүрлі бағдарламамыздан орын алған хабар һәм жаңалықтардың қысқаша мазмұнымен танысың. Қожайын районы тұрғынлары жасалмаған ұлма мүлде жойбарында белсенді. Ата-бабалар мирасы келешек тикара атамасында таңлау өткерілді. Мемлекеттік қауіпсіздік қызметі кубогы ойынларына старт берілді. Мемлекетімізге товарлардың заңсыз кіріп келуінің алды алынбақта. Енді сіздерге осыған де басқа жаңалықтар хақында толық мағлұмат беріп өтеміз. Қожайын районы Тоғай қожалығының тәжірибе майданшасында жасалмаған ұлма мүлде жойбары шеңберінде көргізбелі семинар өткерілді. Дәстүрлі хабарымыз міне осы хақында. Семинарға районның сектор басшылары, барлық мекеме үлкен басшылары, һәм райондағы 28 махалленің белсенділері қатынасты. Дәстүрлі район хакімі Жеңіс Ермашев сөзге шығып, «Харбір объектте декоратив һәм үй нәрлерін егу, егістік жерлерді өз уақытында суғару, көгеріп шыққан нәрлерге тәрбие беру һәм атырап аймақта абадандастыру жұмысларын жауапкершілікпенен орылау бойынша бірқатар тапсырмалар берді. Семинар дауамында тәжірибелі қанегелер тарапынан нәрлерді егуге даярлау һәм егіндерді тәрбиелау жұмыстары көргізбелі түрде түсіндірілді. Сондай-ақ сол жердің өзінде шартнаматикарында қатынасушыларға егілуі тиіс болған 9 түрлі атамадағы жәмі 200 мың нәл, һәм 20 мың дана қалемше тарқатылды. Айтып өтуіміз керек, ұсы берілген нәлдердің анық мәнзілерге егілгелігі бойынша қадағалау қатаң тәртіпте болатығылығы да ескертілді. Пайтақтымызда жайласқан 31-ші санлы Ұлыма орта білім беру мектебінде ата-бабалар мирасы келешек тикара таңлауының сектор басқышы өткерілді. Сөз хабаршымызға. Бүгінгі күнде жастар үшін көптеген шарт-шараитлар мен мүмкіндіктер жаратылмақта. Сондай-ақ жастарды отансүйгіш рухында тәрбиелеу һәм олардың келешекте кәміл инсан болып жетілісуі үшін әртүрлі таңдау һәм жарыстар өткерілмекте. Міне осындай ілаждардың бірі жастар ауқамы, жастар істер агенттігі, мектепке жекемге мектеп білім беру министрлігі, сондай-ақ мәдениет министрлігі менен біргелікте шөлкемдестірілді. Таңдауға тек арнан республикамыздағы Ұлыма орта білім беру мектептері оқушылары қатынасты. Қарапасай республикасындағы барлық 17 қала райондағы 722 мектеп арасында сол март айынан бастап ата-бабалар мирасы келешек тикара таңдауы өткерілмекте. Бүгінгі басқышта жаңа 14 мектептен келген топарлар қатынаспақта, яғни бұл топарлар сол өздерінің мектебінде жеңімпаз болып сол екінші басқышқа жолдаманы қолға кіріткен топарлар есепханады. Бұл таңдауды өткерілуден тикарғы мақсатымыз сол еліміз тарихы, үрп әдеті һәм дәстүрлерін келешек ауылға туры жеткеріп беру һәм сол жастарымызды өз отанына садып, отан сүйуші жастар етіп тәрбиелеу болып саналады. Қатынасушылар жаңа 4 шарт бойынша, яғни таныстыру, отан тарихына саяхат, зеректер жарысы һәм үйге тапсырма шарттары бойынша өзара күш сынасты. Бүгінгі таңдауға біздер Нүкіс қалалық 33-ші санлы мектептің алтын мирас сапары менен біргелікте қатынаспақтамыз һәм де бүгінгі таңдауға бір ай дауамында күшті даярлықтар көргенбіз. Әйне бүгінгі сахнада, бүгінгі күнде біздер өзіміздің білімімізді, тәжірибемізді, талантымызды көрсетіп, бірінші орында алуға әрекет етеміз. Мағлұмат үшін атап өтуіміз керек, бұл таңдау 5 басқышта. Ұлыма орта білім беру мектептері, сектор, қала һәм районлық, аймақлық һәм Қарақалпақстан Республикасы басқышларының өткерілуі ережелестірілген. Нүкіс районы спорт мектебі майданшасында спорттың кіші футбол түрі бойынша мемлекеттік қауіпсіздік қызметі кубогы футбол жарысларының районлық басқышының салтанатты ашылу мәресіміне старт берілді. Бағдарламамыз Айне Ұс хабарменен дауам етеді. Ләжған мемлекеттік қауіпсіздік қызметі районлық бөлімі басылығы, район хакімінің орынбасары, сектор басшылары һәм спортшылар қатынасты. Ләжді сөзге шыққанлар жас спортшыларға алдағы ойынларда үмітлер тіледі. Бұндан соң 13 команда 4 топарға бөлініп, дәстүрлі жас оларға старт берілді. Шарыстың районлық басқышына 500-ден аслан махалле жасыларының қамтып алынуы режелестірілген. Жарысты өткеруден тек арғы мақсет саламат тұрмыс тәрізін кеңінен үгіт-насихатлау. Жасылар ортасында футбол спорт түрін қалыбаластыру. Сондай-ақ олар арасында қабілеттілерді анықлау һәм қолдау-қуаттау болып есептелінеді. Мағлұмат үшін 16 жастан 30 жасқа шекемгі ер балалар футбол һәм мини-футбол. Қызлар болса мини-футбол бойынша жарысларда қатынасуы мүмкін. Бірінші басқыш район, қала, саралау басқышлары апрель-май айларында, екінші басқыш Қарақалпақстан Республикасы, Ташкент қаласы һәм олиятлар бойынша саралау жарыслары июнь-июл айларында, үшінші басқыш болса республика бойынша финал жарыслары август айларында болып өтеді. Бағдарламамыз дауам етеді. Қарақалпақстан Республикасы Бажықхана басқармасы қызметкерлері тарапынан мемлекетімізге товарлардың заңсыз кіріп келуінің алды алынды. Нәубеттегі репортажымыз міне осы хақында.
Қазақстан Республикасы Башқана Басқармасы Даутата Шегара Башқана Постының қызметкерлері тарапынан Башқана Комитетінің таргетлеу һәм қауіплерді мониторинг ету басқармасы менен біргелікте жасырын экономиканың алдын алу ілажары шеңберінде Башқана рәсімілестіруіне ұсынылмаған үлкен партиядағы товарлардың заңсыз тәрізде мемлекетімізге кіріп келуінің алды алынды. Осы пост арқалы қоңсас Қазақстан Республикасына мемлекетімізге кіріп келген МАН маркалы жүк автомашинасы қауіпті басқару системасы тарапынан қызыл коридорға жіберілгенлігі себепті Нүкіс қаласындағы қоймаханалардың бірінде Башқана тексеруінен өткерілді. Нәтижеде бочқана төлеулерден қочеш мақсадыда бочқана рәсімілештірілуге тақдим етілмеген, йол-йол құжатларда көрсетілмеген. Дастапкі сұрауге көрі қиматы 588 миллион сомге тең болген, 168 мин жүфт резина қоплямалы трикотаж қолқап товарлары бар екенлігі анықланды. Мазкур холат юзасыдан бочқана органлары томондан тергеуге қадар тексеру харекетлері давам еттірілмоқта. Бағдарламамыз арқылы сіздерге жеткермекші болған хабар һәм репортажларымыз міне осылардан ібарат еді. Тақат хамты баршын рахмет, қош сау салмат болың, бізден сақласпаң.